Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев кезекті рет Тараз қаласын аралау кезінде бір қатар білім ошақтарының құрылысы барысымен танысты. Алдымен аймақ басшысы Бейбітшілік көшесіндегі нөмірі 2-ші орта мектебінің жаңа ғимаратының құрылыс жұмыстарына қанықты. Мектеп директоры Светлана Гурская жалпы оқушы саны 1043-ті құрайтынын тілге тиек етті. 318 орынға арналған жаңа ғимаратты мердігер Тараз құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салуда. Қазіргі таңда ішкі әрлеу және реттеу жұмыстарына 15 жұмысшы, 6 техника жұмылдырылған. Облыс әкімі жұмыстардың сапалы жүргізілуін, ішкі безендіру ісі ерекше мазмұнға ие болу тиістігін, барлық жұмыстар жаңа оқушылына дейін аяқталып, мектеп оқушыларын қабылдауға дайын болу керектігін баса айтты. Сондай-ақ, білім беру мекемелерінің аумағына баттандыру шайына да айрықша назар аударуды тапсырды. Келесі кезекте Бердібек Сапарбаев Жауғаш Батыр көшесіндегі орналасқан нөмірі 22-ші мектептің 600 орынды жаңа ғимаратымен танысты. 449 оқушы білім алатын оқу ордасының құрылысымен Тараз құрылыс инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестік айналысуда. Нысан жоспар бойынша ағымдағы жылдың қараша айында тапсырылу керек десек, аймақ басшысы жаңа мектепті мүмкіндігінше қыркүйек айының ортасына дейін пайдалануға беру қажеттігін атап өтті. Өз кезегінде мердігер компания өкілі жұмыстарды мерзімінен бұрын аяқтауға толық мүмкіндіктері жететініне сендірді. Ал мектептің ескі ғимараты қосымша білім беру орталығы болып қайта құрылуда. Перизат Қуатқызы, Ахан Әбілқайыр, 77 News.